Армысыз ардақты ағайын, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі студияда. Мөлдір Абдырайым, сурд аудармада. Әріптесім Самал Нұрым. Жетісу облысы Биғаш ауылында 39 жастағы әйел 12 жастағы баланы қағып мерт қылды. Оқиға 2 қараша күні кешкі сағат 8-дерде болған. Тексеру барысында Hyundai Creta автокөлігі Кербұлақ ауданы Көксу ауылдық округінің әкіміне тиесілі екені анықталды. Жалағаш ауылының оқушысы оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Кербұлақ аудандық әкімдігі жол көлік оқиғасында ауыл әкімі болғанын растап отыр. Мемлекеттік қызметке тергеу амалдары аяқталып, сот үкіметі шыққан дейін қандай шара қолданатына белгілі болмақ, оған дейін ол өз қызметін жалғастыра береді. Елімізде 1 миллиард теңгенің контрафактілік өнімі жойылды, 83 тоннадан астам кальян және 1 миллион қап темекі трактормен тапталып, заттай дәлелдемелер жою сот шешіміне көрсеткендей орындалды. Қызылордада қаржы пирамидасын құрған күдікті қамауға алынды. Адамдардың сеніміне кіріп, 26 миллион теңгеге залал келтірген 31 жастағы әйелдің іс-әрекеті қазір тергеліп жатыр. Ол Чиатай қаржы пирамидасын басқарып, жұртты шетелдік компанияға инвестиция құю арқылы табысқа кенелесің деп алдап келген. Бүгінде қомақты ақша салып, сан соғып қалған 24 азамат құқық қорғау органына арызданып отыр. Облыс бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаменті Чиатай қаржы пирамидасына қатысы бар тұлғаларды анықтау үстінде. Аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Астанада салық төлемеген борышкердің қарызы 2 миллиард теңгеден асты. Бұл туралы Астана қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті хабарлады. Астанада 61619 борышкер бар, олардың басым бөлігі көлік салығынан жалтарған. Автокөлік бойынша жалпы қарыз 1 миллиард 800 миллион теңгеден асқан, ал мүлік салығы бойынша 417 миллион теңге берешек бар. Жыл басынан бері қазақстандықтар халықаралық ақша аударымдар жүйесі арқылы 717,3 миллиард теңгені шетел асырған. Бұл өткен жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 8%-ға аз. Ранкинг кезеттің мәліметтері бойынша қазақстандықтар негізінен Өзбекстанға, Ресейге және Түркияға ақша аударған. Бұл үш мемлекет қазақстандықтар тарапынан шетелге аударылған ақша көлемінің 3-тен 2-сінен асады. Елімізге ақша аударымдар арқылы түскен қаржы көлеміне келер болсақ, ол өткен жылмен салыстырғанда 2 есе азайған. Қаңтар мен қыркүйек айларында жеке тұлғалар шетелден Қазақстанға 234,9 миллиард теңге жөнелткен. Олардың басым бөлігі Ресейден, Өзбекстаннан, Оңтүстік Корея және ақштан жіберілген. Биыл фермерлер үшін оңай болған жоқ. Ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапарбеков үкімет отырысында осылай деді. Бұл жайында Ая Мүтәлі айтып береді. Ая, сөз кезегі өзіңізде. Ая. Иә, мөлдір, биыл шаруалар жауын-шашыннан көз ашпады десек те болады. Жазға аптап ыстықтан кейін негізгі астық егетін өңірлерде 25 күндей тоқтаусыз нөсер жауын жауған. Оның жылдық мөлшері орташа нормадан 3 есе көп. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан жалпы астық көлемі 16 миллион тоннаға жетеді. Оның 11 миллион тоннадан астамы бидай өнімдері болса, қалған 3 миллион тонна өзге де астық дақылдары. Ауыл шаруашылығы министрлігі мұның барлығы биыл елді нан, ұн және макарон өнімдермен толық қамтамасыз ету үшін жеткілікті дейді. Егін жинау жұмыстарын уақытылы жүргізу үшін фермерлерге литріне 250 теңге бағамен 426 мың тонна дизель отыны да бөлінген. Мұнымен облыстық операторлар айналысады. Ал субсидияны уақытылы ала алмаған шаруаларға да көмек көрсетіледі деді. Зардап шеккен фермерлерді кредиттерін өтеу мерзімдері жеке тәртіппен ұзартылуда. Бастапқы кезеңде 30 миллиард теңге мөлшерінде субсидиялар бойынша берешек өтеледі. Үкіметтің тиісті қаулысы қабылданды. Ал қалған қарыздар жыл соңына дейін жабылады. Жалпы егін жинау науқанына 150 мың трактор, 39 мың комбайн және 140 мыңнан астам басқа да техникалар жұмылдырылған. Мөлдір? Рахмет, Ая, ақпаратыңызға.
арғырай жақан жаңалықтармен жалғастырсақ, бүгін Хамас пен Израиль арасында жаңа қақтығыстың басталғанына бір ай болды. Израиль қазанның жетісінде қарулы топтың шабуылына жауап ретінде бастаған әскери операциясын күн сайын күшейтіп жатыр. Армия палестиналық анклавқа өден және құрлықтан соққы берді. Израиль билігі Хамастың кепіліндегі азаматтар босатылмайынша соғысты тоқтатпайтынын мәлімдеді. Гуманитарлық мақсатта үзіліс жасауға да келіспей отыр. Соңғы мәліметтерге сай шабуылдан Газа секторында 10 мыңнан астам бейбіт тұрғын қаза тапқан. Олардың 4 мыңға жуығы бала. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Газа балалардың зиратына айналып бара жатыр деп мәлімдеді. Газа is becoming a graveyard for children. Күн сайын жүздеген қыз бен бала қаза тауып немесе жараланып жатыр. Төрт аптада көптеген журналист оққа ұшты. Олардың саны соңғы 30 жылдағы қақтығыстар кезіндегіден әлдеқайда көп. Біріккен ұлттар ұйымының қаза тапқан қызметкерлерінің саны қаншама? Мұндай жағдай ұйым тарихында болған емес. Шығыс Қазақстан облысында қызылша дертімен ауырғандар күрт көбейіп кетті. Аймақта жыл басынан бері бұл індетке 60 адам шалдыққан. Науқастардың 90% балалар, мамандардың айтуынша олардың көбі қызылшаға қарсы вакцина алмаған. Дегенмен аурудың бұл түрі жұқпалы болғанмен уақытылы медициналық көмекке жүгінсе шипасы бар. Тек ауру асқындап кетсе емделуі қиын болады. Сондықтан дәрігерлер ата-аналарға балаларға қажетті вакцинаны уақытында салдыруды үгіттеп жатыр. Жаңа 60 адамды алатын болсақ, 60 адам ауырған, 60 адамның ішінде 46-сы екпе алмаған аурулар. Ал егер Өскемен қаласына келетін болсақ, 46 адамның ауруға ұшыраған, 36-сы екпе алмаған. Қызылшаға қарсы арнайы ем жоқ. Сондықтан бұның бірден бір ең тиімді жолы қорғанудан бұл екпе алу. Еліміздің бас мемлекеттік санитар дәрігері қызылшаға қарсы екпе науқанын бастау жөнінде арнайы қаулы шығарды. Енді қызылшаға, қызамыққа және паротитке қарсы 6 және 11 айлық сәбилерге, ал желтоқсаннан бастап 2 және 4 жастағы балаларды қосымша жаппай иммундау жасалады. Вакцинаның бұл түрі барлық адамдарға тегін. Әзірге айтарымыз осы, бізді Телеграм арнасынан да оқи жүріңіздер. Алда ауа райы мәліметі. Армыстар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубек қызы назарларыңызға 7-ші қараша сейсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн ашық, сынаптан асып Петропавл мен Қостанайда түнде 2 градус суық, күндіз плюс 5 градус нөлден жоғары. Ауа температурасы Көкшетау мен Павлодарда күндіз плюс 8-1, түнде Павлодарда 3, Көкшетауда 0 градус суық. Орталыққа тоқталсақ, термометр бағаны Қарағанды мен Жезқазғанда түнде минус 3, 0, күндіз Қарағандыда плюс 3, Жезқазғанда 9 градусқа дейін көтеріледі. Семейден Өскеменде күн бұлтты, ауа температурасы күндіз плюс 2-4, түнде 4-5 градус суық. Батыстың басым бөлігінде күн ашық, сынап бағанасы Оралда күндіз плюс 11, түнде 4 градус нөлден жоғары. Термометр бағаны Атырау мен Ақтөбеде күндіз 13-10 градусқа дейін көтеріледі, түнде 5-1 градус жылы. Сынап бағанасы Ақтауда күндіз плюс 17 градусқа дейін көтеріледі, түнде плюс 9 градус нөлден жоғары. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн құбылмалы, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта күндіз плюс 12, түнде Талдықорғанда минус 1, Қонаевта плюс 1 градус жылы. Термометр бағаны Қызылорда мен Түркістанда күндіз плюс 20-17, түнде 7-6 градус жылы. Таразда күндіз 14 градус нөлден жоғары, түнде плюс 3 градус жылы. Мегаполистерге тоқталсақ, сынап бағанасы Шымкент пен Алматыда түнде 9-2 градус жылы, күндіз Шымкентте плюс 19, Алматыда 13 градус жылы. Астанада күн күрімдейді, күндіз плюс 8, түнде 1 градус суық. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да көңіл күйіңіз бұзылмасын.